жұмыспен қамтудың жол картасы жаңа тұрақты жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік береді. Бағдарлама аясында елімізде 7000-нан астам жоба қамтылып, 255 мың жұмыс орны құрылады. Жаңартылған нұсқадағы бағдарлама энергетиктер шаһарында қалай жүзеге асуда? Толығырақ қашықтықтан жұмыс жасап жатқан тілшіміз өрбітсін. Бұл Ақсудағы спорт мектептерінің біріне қарасты жеңіл атлетика манежі. 100-ден астам бала жаттығатын аумақта қазір сантехникалық жұмыстар атқарылып, қабырғалар мен төбелер боялып, шамдар ауыстырылуда. Ал қыркүйектен бастап жаңартылған манежде бокс, каратэ үйірмелерде өз жұмысын бастайтын болады. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында бөлінген қаражат сомасы 2 миллион теңгеден асады. Қосымша ішкі резерттен 800 мыңдай қосамыз. Жалпы 3 миллион теңгеге ғимараттың 300 шаршы метр едені тартылып, қабырғалары төбесі боялады. Жаңартылған манежде бокс, каратэ үйірмелер ашылса, жаңа жұмыс орындары да пайда болмақ. Нұр Отан партиясы Ақсу қалалық филиалының мониторингілеу тобымен жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жасалып жатқан жұмыстармен танысып мониторинг жүргіздік. Бүгін манеждегі жөндеуді көріп, ағымдағы жұмыстарға 10 баға беріп отырмыз. Қайта келіп бақылауды жалғастырамыз. Жалпы жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы үкімет басшысының 2020 жылғы 27 наурыздағы өкімімен бекітілген. Жоба жүзеге асқанда 15200 адам тұрақты еңбекпен қамтылады. Ал Ақсу қаласы мен ауылдық аймағында 1000-нан астам жұмыс орны ашылады деген жоспар бар. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында Ақсу қаласында жалпы сомасы 3,16 миллиард теңгенің 24 жобасы жүзеге асырылады. Жобаларға 1000-нан астам жұмыс орны ашылады. Оның 50-і тұрақты болады. Айта кетейік, қолға алынған жобалар инженерлік көлік инфрақұрылымын, білім беру, спорт, денсаулық сақтау, мәдениет, әлеуметтік қамту, тұрғын үй коммуналдық нысандарын жөндеуге, салуға және елді мекендерді абаттандыруға бағытталған. Самал Қалиқызы, Ертіс ақпарат, арнайы Ақсу қаласынан.